Не ойнап отырсың, таста. Сабаққа дайынсың ба? Қане сабақ? Сабаққа дайынсың ба? Үйге не бердің? А? Үйге не бердің? А? Үйге не бердің? Сабаққа дайынсың ба? Үйренуім керек. Оқуым керек, оқуым керек. Так, мен үй жұмысына көбейту кестесін жаттауды бердім. Көбейту кестесін жаттадық па, Қарашаева? Тұр, тұр, айтайын, дұрыс болар ма екен? Бір екім екі, екі екім төрт, үш екім алты, төрт екім сегіз, бес екім 10, алты екім 12, жеті екім 14, сегіз екім 16, тоғыз екім 18, 10 екім 20. Молодец. Аха. Сосын? Сегіз төртім неше? 32. Базар жоқ. А? Тоғыз жетім? 63. Молодец, сабаққа жақсы дайындалып келіпсің. Жеті бесім? 10, екі бес. Жеті бесім? 35. Молодец. Так, тоғыз төртім? 36. Қарап отқан жоқсың ба? А? Қарап отқан жоқсың ба? Өзің ойдан айтып отырсың ба? Жоқ, оны соң қайдан білесің сен? Тоғыз алтым? Тоғыз алтым 54. Молодец. Жеті сегізім? Жеті сегізім 56. Мә, қайдан білесің, әже, бәрін? Тек бесікті жаттап алдым оқып жүргенде. Міне, жаттаймын, жаттаймын, жаттап алып айтамын, жаттап алып айтамын, айта беремін, айта беремін. Ертең барғанымда Память ің жақсы болып тұр ғой, әже. А? Память ің жақсы болып тұр ғой, әлі күнге дейін соның бәрін жатқа білсең. Иә, сол ол тек мына жерде қалды ғой ол анау. Міне.